Елімізде мемлекеттік қызметшілер саны қысқарады. Алдағы 5 жылда олардың қатары 25%-ға азаяды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында осы туралы айтты. Мемлекет басшысы мемлекеттік қызметшілер жұмысының тиімділігін арттыру үшін олардың қатарына жас кадрларды тарту қажеттілігін атап өтті. Сарапшылардың пікірінше шенеуніктердің санын кемту мемлекеттік аппарат жұмысына әсер етпей, билік пен қоғам қарым-қатынасын жақсартуға ерекше көңіл бөлу басты назарда болады. Халықтың қыжалат болып отырған мәселесіне көңіл бөлу. Тек қана кабинетте отырып қана басқару емес, халықтың бел ортасында жүріп, солардың күнделікті тіршілігіне араласа жүріп, мемлекетті басқару мәселесіне ерекше көңіл бөлді. Келесі жылдан бастап еліміздегі мұғалімдердің жалақысы тағы 25%-ға өседі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа жолдауында осылай деді. Президент ұстаздар қауымының мәртебесін арттыруға қатысты шараларды қолға алуды тапсырды. Әсіресе ауылдық жерлерде білікті педагогтар тапшылығы бар екенін атап өтті. Сондықтан дипломмен ауылға бағдарламасының аясын кеңейтіп, жұмысты жаңа деңгейде жалғастыруды тапсырды. Үкіметке келесі жылдан бастап осы бағдарламаны қаржыландыруды 20 миллиард теңгеге жеткізуді міндеттеді. Қазіргі таңда елімізде өз түлектерін жұмыспен қамту жағынан университеттердің жартысы 60%-дан аспай отыр. Қазіргі елімізде қалыптасқан бір ұғым бар, диплом алсақ әйтеуір барлық шешіледі деп. Қазір өмір көрсетіп отырғанда ол керісінше, диплом алған жас адам айтады, маған жұмыс қайда деп. Сондықтан біріншіден мемлекет басшысының қазір жолдауында сапалы білімге көңіл бөлдіріп отыр. Сапалы білім болса, ол сапалы білім бәсекелестіктің негізгі көрсеткіш. Неғұрлым сапалы білім болса, неғұрлым білімі мен компетенциясы жоғары болса, түлектің ол әлемдік деңгейде бәсекеге қабілетті маман болады. Ол енді айқын.